Хабар арнасында ертең жұлдызды жекпе-жек жобасы көрерменге жол тартпақ. Бағдарламаға қатысушылар елімізге танымал әншілер. Таңдап алынған 6 жұп өзіндік орындау шеберліктерін сынға салады. Жаңа жобаның ерекшеліктері жайлы тілшіміз Аршын Кемелжан әңгімелесін. Хабар арнасында бұған дейін жұлдызды дода бағдарламасы болған. Ал жұлдызды жекпе-жек жобасының мақсаты, талабы және қатысушылар өзгеше. Бағдарламаның алғашқы қатысушылары Дастан Оразбеков пен Нұржан Керменбаев. Осыншама уақыт өте келе, қандай нәтиже жеткізгеніміз, қандай деңгейде біздің өнеріміздің қаншалықты шыңдалғанын сол үшін жасалған бағдарлама деп ойлаймын. Әр жұп үш талап бойынша өнер көрсетеді. Бірінші өз әндерін айтады, одан кейін қарсыласының әнін орындайды. Үшінші кезеңде жобаның бас төрешісі Мейрамбек Беспаевтың таңдаған туындысын айтады. Басты талап әншілер тікелей өз дауыстарымен, яғни фонограммасыз айту керек. Біздің шоу-бизнесте жүрген топ деп айтады ғой, топ әншілердің жекпе-жегі. Бұл жерде біз қандай да бір біреудің әлсіздігін көрсетіп, әшкерелеу емес мақсат. Мақсатымыз біздің қазіргі шоу-бизнестің даму деңгейін көрсету. Ертеңнен бастап эфирге шығатын жұлдызды жекпе-жек жобасы жыл соңына дейін 12 бағдарламаны көрерменге тарту етпек. Әншілер сайысына 6 адамнан тұратын қазылар алқасы төрелік етеді. Дауыс беру жабық түрде болады. Ал қорытындысын тікелей эфирде көрсетіледі. Соңғы кезеңге жеткен жұпқа көрермендер де өз дауысын бере алады. Аршын Кемелжан, Ерлан Абжанов, Хабар 24, Алматы.